Армысыздар, сіздермен бірге Диасураз. Бұл кезекші бөлім бағдарламасы. Төтенше жағдайлар атышулы істер. Қылмыстық тергеумен заңдығы өзгерістер. Осының бәр алдағы 5 минут бойы. Біздің бағдарламада. Есірткі почтада. Жарты келі кашишті Швециядан Қазақстанға жібермек болған. Сәтсіз ұрлық. Астанада валюта айырбастау пунктіне шабуыл жасалды. Қасқағым сәт. Өскеменде жүргізушінің көзінде көлігін ұрлап кетті. Ұлттық қауіпсіздік комитеті қылмыстық топты ұстады. Олардың қатарында 7 қазақстандық және 1 шетел азаматы бар. Ұсталғандар діни экстремистік әрекеттермен айналысып, терроризмді насихаттаған. Тінту кезінде тыйым салынған оқулықтар мен басқа да заттай айғақтар алынды. Топтың 3 мүшесі бұрын осындай қылмыс жасаған үшін сотталған. Қазір қылмыстық тергеу аяқталды. Ақмола гарнизонының әскери соты оларды 1 жылдан 8 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасына кесті. Күтпеген тосын сый. Есірткі салынған қорапты Швециядан Астанаға жібермек болғандар ұсталды. Қаржы мониторингі агенттігімен Қазпошта акционерлік қоғамының қауіпсіздік департаментімен бірлесіп анықтаған жобасы. Қораптың салмағы жарты келіге жуықтайды. Бұл іске қатысты сотқа дейінгі тергеу басталды. Контрабандалық жүкті алушы ұсталды. Ол уақытша ұстау изоляторына қамалды. Бас көлік прокуратурасының үйлестіруімен қаржылық мониторинг агенттігімен Қазақстан Республикасының шекарасы арқылы есірткі заттарын заңсыз өткізу фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары басталды. Күдікті ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қылмыстық процесті кодекстің 201-ші бабы талаптарына сәйкес сотқа дейінгі тергеп тексерудің өзге де деректері тергеу мүддесі үшін жаретуге жатпайды. Тыйым салынған заттар төңірегінде солтүстік Қазақстанда түрмеге заттар алып кірмек болғандар анықталды. Алғашында сим-картасы салынған 5 ұялы телефон, қуаттағыш, құлаққап пен 4 USB кабель сотталғандарға жетпеді. Екінші жағдайда 8 ұялы телефон және 3 сим-карта тәркіленді. Бұл істер бойынша 24 және 54 жастағы азаматтар ұсталды. Өскеменде тәртіп сақшылары қала маңындағы жағажайға есірткі жасырмақ болған адамды анықтады. Оның сөмкесінен ерекше иісі бар ұнтақ тәрізде зат салынған 18 орама табылды. Тұрғылықты мекен жайын тінту барысында 42 грамм психотроптық зат тәркіленді. Есірткі жасырумен айналысқан азаматқа қатысты қылмыстық іс қозғалды. Егер оның кінәсі сотта дәлелденсе, 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ал бұл елордалық валюта айырбастау пункттерінің біріндегі сәтсіз тонау. Маска тағып алған ер адам кассирден доллардың барлығын беруді талап еткен және қолын көтеруді бұйырған. Кассир саспастан дабыл батырмасын басып үлгерген. Осыдан кейін кеңседе дабыл жүйесі іске қосылды. Ұры бірден қашып кетті. Белгілісі қазір күдікті ұсталған. Ал оның қолындағы тапанша ойыншық болған. Өскеменде мас күйінде өзгенің көлігін ұрламақ болған әйел адам ұсталды. Темір тұлпар қожайыны таңғы сағат 5-тер шамасында көлігін біреу ұрлап бара жатқан байқаған. Ол бірден полицияға хабарласыпты. Бейнебақылау камераларының көмегімен полиция қызметкерлері көліктің бағытын анықтаған. Патрульдік полиция экипажының қызметкерлері оның ізіне түсіп көлік жүргізушісін ұстады. Оның тізгінінде орташа дәрежедегі масаң күйдегі 27 жастағы қала тұрғыны болған. Қылмыс үстінде ұсталған әйел қылмыс жасағанын мойындаған. Балағат сөзі үшін 5 жыл. Тәртіп сақшылары Астана Атырау бағытындағы пойыздан мас жолаушыны түсірді. Ішімдік ішкен азамат өзгелердің тыныштығын бұзған. 29 жастағы Атырау облысының тұрғыны бұған дейін қылмыстық жауапкершілікке тартылғаны белгілі болды. Мән-жайды анықтауға келгенде ер адам өзін агрессивті ұстаған. Ол полиция қызметкерлеріне еш себепсіз әдепсіз сөздер айтып, тіпті біреуінің денесіне зақым келтірген. Құқық бұзушыға қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілді. Сот үкімімен ол билік өкіліне тіл тигізу, қорқыту және күш қолдану әрекеттері үшін кінәлі деп танылды. Павлодарда жол ережесін өрескел бұзған жүргізушілер жазаланды. Олар той кортежі кезінде бірнеше жол ережесін бұзған. Жастар көлік әйнегінен денелерін шығарып отырған. Кортежді тәртіп сақшылары тоқтатып, жүргізушілерін әкімшілік жауапкершілікке тартты. Осымен жаңалықтар легі тамам. Сақ болыңыздар, заң бұзбаңыздар және біздің жаңалықтардан қалыс қалмаңыздар. Келесі кездескенше.